Көкшетау қаласына жолаушылар мен қонақтар келіп тоқтайтын жер қаланың бас қақпасы темір жол вокзалы. Сол кездегі кішкентай қалада инфрақұрылым мықты, болашаққа қажетті осындай зәулім вокзал салу кімнің ойына келген еді. Қалада осы темір жол вокзалы сияқты. Автовокзал қала сыртындағы әуежайды да ірі инфрақұрылымға жатқыза аламыз. Осының бәрін жасаған бір туар азамат, заңғар тұлға, 10 жыл облыс басшысының қызметін атқарған Әуелбеков Еркін Нұржанұлы. Қазір біз Ақмола облысының мемлекеттік архивіне келдік. Біздің мақсатымыз ұлы тұлға Еркін Нұржанұлы Әуелбековтің Көкшетау қаласының дамуына қосқан үлесін архив материалдары арқылы зерттеу болып табылады. Ісімізге сәттілік! Еркін Нұржанұлы Әуелбеков шын мәнінде мемлекет және қоғам қайраткері болып туылғандай. Бала кезінен сабаққа зерек болды. Мәскеудегі жоғары оқу орнын қызыл дипломмен бітіріп, білімге сусындап алғаннан кейінгі басталған еңбек жолы қай сатысында жүрмесін, қай қызметте болмасын, мәселені мемлекеттік деңгейде ойлады. Сол деңгейде шеше білді. Осы жолда кедергі аз да болған жоқ. Өмірі қақтығысқа, күреске толы болды. Көп ретте жеңді. Өзі қойған мәселенің елдік іс екеніне, қарсыластарын да, жоғарыдағыларға да жеткізе білді. Оның еңбек баяны өте қызықты және үлгі аларлық. 23 жасында бас агроном қызметінен бастап, 25 жасында целинный совхоздарының бірінде ең жас директор, 31 жасында Солтүстік Қазақстан облыстық атқару комитеті төрағасының бірінші орынбасары болды. 33 жасында облыстық партия комитетінің екінші хатшысы, 34 жасында сол облыстың облыстық атқару комитетінің төрағасы болды. Ал 35 жасында Еркін Нұржанұлы Әуелбеков республикалық деңгейге көтеріліп, Қазақ КСР ауыл шаруашылығы министрінің бірінші орынбасары атанды. Содан кейін 1967 жылдың сәуірінде оны Қазақ КСР нан өнімдері мен құрама жем өнеркәсібі министрі етіп тағайындайды. Жас басшысының жұлдызды сағаты 1968 жылдың наурыз айында Көкшетау облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы болып сайлануында болды. 37 жасында Еркін Нұржанұлы Кеңес одағы коммунистік партия тарихында обкомның ең жас бірінші хатшысы болды және қандай. Дәл осы Көкшетау өңірінде ол көрнекті мемлекет және саяси қайраткері болып өсті. Ол кезде Көкшетау облысы өткір дағдарысты бастан кешіріп жатқан болатын. 4 аудан тиімсіз деп жабылды және 4 аудан жабылу қаупіне ұшырады. Облыстық орталық кішкентай және инфрақұрылымы нашар дамыған қалашық болған еді. Жігерлі және батыл басшы халық шаруашылығының түрлі салаларының қысқа мерзім ішінде дамытып, жабылып жатқан 4 ауданды қалпына келтіріп қана қоймай, облыста қосымша 4 аудан ашты. Еркін Нұржанұлы Әуелбеков мәселелерді жоспарлы түрде шешті. Облыс аумағында өндірістік күштерді орналастыруға, ауыл шаруашылығының мамандануына көп көңіл бөлді. Сондай 40 жаңа совхоздарды, оның ішіндегі 30 қой шаруашылығы шаруашылықтарын ұйымдастырды. Оның бәрі негізгі шаруашылық мамандануы, өсімдік шаруашылығы болған салада атқарылды. Осылайша тың және тыңайған жерлерді жаппай игеру аудандарының жаппай шаруашылығын көтерді. Осының арқасында қысқа мерзімде облыстағы қой саны миллионға жетті. Еркін Нұржанұлы Әуелбеков басқарған 10 жыл ішінде Көкшетау қаласы және облыстың барлық аумағы қатты өзгерді. Сол уақыт үшін дамыған қалалық және аудандық инфрақұрылым құрылды. Мысалы, Көкшетауда темір жол және автобус вокзалдары, үй құрылыс комбинаты, әуежай, почта, ірі қонақ үй, Көкшетау мәдениет сарайы, Шоқан Уәлиханов атындағы университеттің оқу корпустары, театр, облыстық аурухана және бірнеше шағын аудандар салынды. Көкшетау облысында жұмыс істеген уақытта 19 адам социалистік еңбек ері атағына ие болды. Ондаған ауыл шаруашылығы қызметкерлері жоғары мемлекеттік наградаларға ұсынылды. Өзіндік жасампаз жұмысының 10 жыл ішінде Еркін Нұржанұлы Әуелбеков Көкшетау облысын Кеңес одағының созылмалы артта қалушылар қатарының ең озық 10 облысын қатарына енгізді. Еркін Әуелбеков 1973 жылы КСР жоғарғы кеңесінің жарлығымен социалистік еңбек ері атағына ие болды. Біз Бұқпа тауынан қала келбетін тамашалап тұрмыз. Қаладағы барлық ғимараттар, зәулім үйлер, өндіріс орындары, қонақ үйлер Еркін Нұржанұлының қолтаңбасы. Бір адамның басқару тұсындағы салынған құрылыс орындары, қаланың тамаша келбеті, Еркін Нұржанұлының қоғамдық саяси қызметіне берілетін бағасы іспеттес деп айтсақ еш қателеспейміз. Оның енді сондай қызметке
сондай берілгенін, сондай халыққа қызмет еткенін, және сондай адал, таза болған. Соны мынау біздің Кәкімбек Салықов өзінің үш жолдық несінде айтады. Адалдықтың айғағы дейді, сөз бен істің байламы әділдіктің қайнары дейді. Осы үш жол сөзбен соғыстың негізгі мінезін, негізгі тұрпасын анықтап берді. Ол республикада бірінші болып одақтық бек мінберлерден арал проблемасын көтерді. Бүкіл Қызылорда халқы үшін 30%-дық үстеме құны қосқызды. Бұрын қол тигізбейтін космодром генералдарын Қарашайлағын және Сырдария Байқоңыр айналасын ластағаны үшін жауап беруге шақырды. Мұхтар Шаханов естелігінен, мен халық депутаттарының ішінен съезде әзер дегенде кезек алдым. Мінберден 86-шы желтоқсан оқиғасына байланысты ашы шындықты жан айқайымен жеткізгенде Қазақстан 99 депутаты маған сырт қарап амандаспай қойған. Сонда ераға келіп, жарайсың Мұхтар, өз азаматтауығынды таныттың деп арқамнан қаққаны бар. Өзім жабырқап жүргенде ераған осындай адамгершілігі ерекше әсер етті. Ел Әуелбековтың кезеңдерінен кейін облысты басқаруға келіп кеткен басшыларды Әуелбековпен салыстыра қарайтын болған. Қайсы бірі басшының елге адалдығын, шыншылдығын, іскерлігін, уәдеге беріктілігін, салмақтылығын сынағанда таразының бір басында Әуелбеков тұратын болған. Әуелбеков те елге жанашыр, абыройлы болыңыз деп тілек ететін. Ең басты осының кредосы, девизі әрине халық үшін жұмыс істеу. Мұндай тұлға 100 жылда бір ғана дүниеге келетін халықтың маңдайына біткен тұлға. Зейнетке шыққаннан кейін туған ауылына келіп ауыл шаруашылығын көтерді. Өмірінің соңғы жылдарын Алматыдағы қарапайым үш бөлмелі пәтерінде өткізіп, 1999 жылдың басында өмірден озды. Еркін Әуелбеков адал өмір сүрді. Дүние байлыққа құмартқан жоқ. Жұмыс барысында ұраншылдық пен жасандылыққа, көз бояушылық пен жалғандыққа жол бермеді. Өз төңірегіне барынша адал, іскер жандарды топтастыра білді. Ел мәселелерін шешуге келгенде тәуекелге бел буды. Сол жағдайда өз жеке мүддесін, лауазымын айыру қаупін ойлап жатпады. Еркін Әуелбековтің өз сөзімен айтсақ, балаларыма, туысқандарыма байлық жырмадым. Коттедж, саяжай, көлік дегенге қызықпадым. Бірақ менің артымда біраз жылдар бойы жиған мінсіз абырой атағым қалып барады. Бұл ең қымбат қазына деп есептеймін. Еркін атамыздың сүйегі өзі туып өскен ауылда жатыр. Қасындағы жақындарына айтқан соңғы тілегі өзімнің басыма салған бейіт анамның бейітінен биік болмасын деген екен. Қазақ жер басқанның ізі қалар дейді. Әңгіме қандай ізің қалғанда. Ағамыз парасатты, адал азамат, алғыр тұлға болды. Ол сол болмысынан өзгермей солайша өмір сүрді. Солайша қайраткер ретінде қалыптасты. Солайша өмірден озды. Қайсар қайраткер туралы өз сөзімізді Кәкімбек Салықовтың мына өлең жолдарымен аяқтағымыз келеді. Ер еді ғой, еңбек етсе міні жоқ. Қатал деме, еккен нәзік гүлі көп. Сан айқасқа атой салып кірісті. Ары таза кемеңгердің бірі боп. Расында да, бұл сөздерден артық айту қиын да шығар. Бар рухани болмысын халыққа қызмет етуге арнаған Еркін Әуелбековтің нәзік сыры да терең мәні де осында жатыр.